Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бүгін ең түсініксіз 4 сұрақты талдайтын боламыз. Оның біріншісі, елді мекендерден тыс мотоциклдерге, автомобильдерге қанша жылдамдықпен жүруге рұқсат етіледі? Егер де 3-24 белгісі болмаса, яғни жылдамдықты шектеу белгісі болмаған жағдайда 140 км/сағаттан аспайтын жылдамдықпен жүруге болады. Түсіндірмесі мына жерде жазылып тұр. Осы жерде дұрыстап оқып алсаңыздар болады. Мына белгі жол жүрісі қағидалары бойынша 5:1 автомагистраль деген белгі табылады. Келесі сұрақ. Берілген жағдайда жеңіл автокөлік жүргізушісіне басып озуға рұқсат етіледі ме? Мына белгіні білесіздер. Бұл 2-ші дәрежелі жолмен қиылысу деген белгі. Бұл жағдайда басып озуға рұқсат етіледі. Себебі 2-ші дәрежелі жолмен келе жатқан автокөліктер басты жолдағы автокөліктерге жол беруі міндетті. Келесі. Тіке жүруін жалғастырғалы жатқан қызыл автокөлік жүргізушісі берілген жағдайда не істейді? Ол оңға бұрылуы тиіс. Себебі бағдаршамның қосымша секциясы оңға бұрылуды рұқсат етіп тұр, ал тура жүруге тыйым салып тұр. Сондықтан да арттағы көліктерге кедергі келтірмеу үшін оңға бұрылу міндетті. Келесі сұрақ. Қызыл автокөлік жүргізушісі қиылыстан өткен кезде қандай автокөлікке жол береді? Ол ешкімге жол бермей қиылысты бірінші болып кесіп өтеді. Себебі жол жүріс қағидалары бойынша 2:1 белгісі басты жол деген белгі реттелмейтін жол қиылыстарына басымдылықпен өту құқығы берілген жолдар. Реттелмейтін жол дегеніміз бағдаршамы жоқ жолдар. Мына жерде қызыл автокөлік бірінші болып қиылыстан өтеді. Назарларыңызға рахмет.